serinin elindeki ayçıqa 11 seri gelip ödü. Şimdi bir tal karındasımız var, kız bala Almatı'dan gelip dur. Nurzat Karu. Almatı'dan gelip dur, tabi Kızılorda'nın balası. Nurzat ben Aytsat'ın Şıqıs Kazakistan gelin, oblısından gelip durgan tabaşa akım var. Serik Kuangan. Al, bastap jubarınızı. Ау баталып бағы басым мынау елден Шайым бар жайран қағып шыға келген Теріскейде айтулы айтыс өтіп ақындар аттың басын бұра келген Тектінің төремеспен теріскейім Аумайтын ата салтқа мұрагерден Кешегі ағам біржан ыбырайлар құлагердей құйғытқан құба белден Şalakın Niyaz Bey'nin sekiz seri özündük orın tapkan jır alemden. Marğasqa mağjan tuğan, mağjandayın tekti tuğan, aynalıp ketpeymin be kıran elden. Koja bergen bayanın atın estip, jauları attarınan kula bölgün. Ұлыстың ұлы күні құтты болсын, шаңырағыңа шаттықтың шуағы енген. Ассалауму алейкум, ағалайкум ағайындар, ақынға алақанын ұра келген. Құрсағың алтын екен, қызыл жарым, осындай тектілерді туа берген. Табанымнан таусылып шарласам да, өзіңдей жер таппаспын, бұл әлемнен ай. Ау қырандай қанат қаққан ұлышыңнан ақынбыз ақ жүректен жырышырған Ардалтайдан ат ағайын атқа қондым қабанбайдай қан тамып қылышымнан Айдыс менің ағайын күнделікті жасайтын аумайтындай жұмысымнан Сұңқар болсам биікке қалықтатып тұлпар болсам таныңдар тынысымнан Өнерін құрметтеген, қастерлеген айналдым ұлтым менен ұлысымнан. Армысыздар ардақты көрермендер, айнымайтын ағайын туысымнан. Тектінің төремеспен теріскейім, бір Алла айырмаған ырысыңнан. Дән алтынның кеніне басым дейдім, сар алтынның мекені шығысымнан ай. Ау қасыма аймысынды ару келді. Бұл неге бұл деген азаматқа тәуір белгі. Қызырлы қызылжарға келгенімде жұбымыз Нұрзат ақын қару болды. Қалың қалай Нұрзатжан келекеуіміз қар өлеңге бөлей қауым денді. Ештеңеге алаңдамай көсіле бер ешкім жықпас біз барда тауың денді. Арасында айтқызбай беліп беріп тұрам өлең мен өзіңе сай дәруменді күмбірлі күй төгілтіп домбырадан айтысқа жасар болсақ оңдық адам ал Нұрзатжан алқынбай көсіле бер алдымызда мәралыс жол бұралаң бар қазақтың сайрасаң бұлбұлындай кеудемдегі бағыма қондыралам Атың нұр тегін қару болғасын ба, көңілге келтіреді сол бір алаң. Әй бірақ одан несін жасқан айын, соншалық емес біз ғой сорлы балаң. Қандай қару болсаң да айналайын, суық қару болмасаң болды маған айын. Ау анадайдан көрінер анық белгім арлан едім алтайдай алып төрдің. Өзегімде өлеңім тұрған шақта өз елімнің өнерін дәріптермін. Төредей боп жайғасты ақындарым төріне солтүстіктей даңық делдің. Алдымнан алып ұшып өзің шықтың, сенің де талантыңды танып көрдім. Өзгеше ақын едің Нұрзат қару, өнермен өлеңмен өміріңе бағыт бердің. Шырсын ағам қолпаштап қолдағасын айтыс деп біраз жерге барып келдің. Бір шабарың болғасын айналайын бір шама додаларды жарық келдің. Өткен жыл өз еліңде айтыс өтіп,
бастапқы бас бәйгеңді алып көрдің. Содан бері жеңілмей ешкімнен де соқпағыңды соңынан салып келдің. Бір қызды дегеніме көндірмесем, Өскеменнің төрінен нағып келдім. Осы жолы оңайға соға қоймас, әдебін көрсетпесең әліппеңнің. Қару деген тегіңді пайдаланып, тәсілін қолданбасаң, тәліптердің айы. Көрсетші деп әліппеңнің серік аға сен неге ғарып болдың? Олырас Ермановтың арқасында талай-талай доданы жарып келдім. Өзіңе де сол жүкен қолдау беріп, Алтайдағы атақты алып болдың. Бір қызды дегеніме көндірмесең, дейсің ғой бұл айтысқа неғып келдім. Әсілін тәліптердің қолданба деп, өз өріп өз әліңше бағыт бердің. Ағатай мен онсызда қызымын ғой, қазақтай қайсар мінез данық делдің. Тәлімін қолданбасам ғабиттердің, тәсілін қолданбаймын тәліптердің. Ай-ай-ай. Уасеке сізді яқын табалмаймын, сіз барда тұңғиыққа қамалмаймын. Атың нұр тегін қару екен ғой деп, дейсіз бе айтысуға алаңдаймын. Қарындастан қаймығып не көрінді, дафтайын тұрсаңдағы алар бәйгің. Қалмақтың қаруына қарсы шапқан, ұрпағы не боп кеткен қабанбайдың. Ойым от болған кезде жырым жалын, арналсын бейбіт елге бүгінгі әнім. Елінде ер Жәнібек құлсарының, құлдыраңдап шапшыншы құлындарың. Олжабай батыр баян сексен батыр, дүйім жұртқа мәлім ғой дүрілдарың. Қарабей тоқсан бейлер бір-бір төбе, Қызылжар сен туғансын бұның бәрін. Сафуан, Ғабит, Сәбит, Кәкімбекті үлгі ғып келеді әлі қызылдарың. Солардың құрметіне айтыс жасап, ұл елім ұлар құстай шуылдадың. Басқа жақта жатыр ғой соғыс болып, көрдік қой саясаттың құбылғанын. Ресей мен Украина қақтығысып, көп көрдік көршілердің қырылғанын. Ал бізде шүкір дейміз той боп жатыр, мен оны жақсылыққа ырымдадым. Өзгелер оқ ұмтылып жатқан кезде, армысың баққа ұмтылған қызыл жарым. Ай-ай-ай. Жиналды осы айтысқа өлеңші бар, ағайын бір қызыққа кенелсін ал. Шығыстан үрістен мен серік келді, екеуі де шаппа-шапқа шебер шығар. Арқадан тілеген мен төлеген бар, екпіндетіп сөйлесе емен сынар. Шиеліден Мейірбек шайыр келіп, көкке жетіп отырған төбең шығар. Оңтүстіктен Қалижан оғлан келді, айтыстағы ұштаулы жебең шығар. Сұлтаннан кеп тұрған ерке бұлан, шабытты басқаратын төрен шығар. Алматыдан қазірет шұғайып бар, бірі құнан біреуі дөнен шығар. Қызылжардан жарқын мен Жұмабек бар, бірі қайық ал бірі кемен шығар. Қыздардан жалғыз өзім шығып тұрмын, қолпаштап көмегіңді берерсің ал. Жалғызбын деп мен бірақ жасымаймын, қыз балаға бұл да бір бедел шығар. Қару деген атымыз бар емес пе, жырымыз атқан оқтай жедел шығар.
осы айтысқа жалғыз қыз қосып жатса, ағалардың ақылы терең шығар. Он ақынды он жаққа шашу үшін бір қару жеткілікті деген шығар. Жүйрік деп аламанға жарайтығын, жұртсізді жақсы ақынға балайтығын. Шыңғыстаудың төрінен келгеннен соң арға таңыз шәкәрім абайтығын. Екеуі де көз ашық жандар еді, жүзінен жылы шуақ тарайтығын. Ал сенің екі көзің сығыр екен, кәрістен аумайды екен ағайтырың. Екі ақсызық көріп тұрмыз маңдайыңнан, оған куә осынау маңайтығын. Әдейі жұмып алып келдің бәлде, қыз баланың табам деп қалай тілін. Серіп көрсең көзін аш деп кеше көткен, бабалардың қарашы дәләй туын. Мен бірақ көзін ашып не қыламын, көрейік қысық көздің әләй туын. Осындай ағаларым аман болсын, қарындасқа көз жұмып қарай туын. Ау қарындастың біредің өреңзелі, көмейінен төгілген өлеңзелі. Жақынды көп айыптай бермейтұғын, ақылды деп айтатын көп ел сені. Көзім қысық болсам да жол бастаймын, ағаң қашан алдыңды бөгеушеді. Көрікті қызға қадап көз жанарын, сұлулыққа суарған нелер сері. Тамаша айтыс болды деп қызылжардың бақыт бізге шаттыққа кенелсені. Қарындасқа көз жұмып қарадың дей, жөнді білсе осылай демеушеді. Сөзіңді қайтарып ал қарындасым, көзімді жұмсамдағы көрем сені ай. Ау біреуі атансын деп көлемдердің, жаратқан таңдайыма өлең бердің. Алдына қара салмас арғымақтай айтыста алып ұшып жөнелгенмін. Ардалтайдың төрінен келіп тұрсам мен қалай аламанда төмендермін. Көзің қысық екен деп қарындасым жалғанның жамандығын менен көрдің. Және де жерлесісің деп отырсың, кешегі ұлабайдай кемеңгердің. Ол қарт Семей облыс боп кетті ғой, оны жаңа жолдаудан жедел көрдім. Данышпанның аттансам даласынан телегей теңіздей боп тереңдермін. Барымның бәрін салып берсем дағы жаныңның жарасында менемдермін. Сондықтан көзіме көп тисе берме, өрелісі ол емес өлеңдердің. Сөзінен ұстайды ғой ақын деген, көзінен ұстағанда сенен көрдім ай. Ау бір күнім ақындарға ел арнаса, Нұрзатжан айтысыңды шебер жаса. Көз емес екі сызық көрдім дейсің, кәріске ұқсаттым деп не болмаса. Осы елдің мұңын көремін осы көзбен, айтарлық болмаса да көлемді аса. Құдайымның бергені осы көз ғой, бақ берді өңешіме өлең қоса. Бақырайған көздерден пайда бар ма, Бұхараға жылуын бөл алмаса. Бадырайып көз күріп тұратығын, қоғамның кемшілігін көр алмаса. Тең емесін білесің тастың жезбен, бұлбұл ұшып жүрмесін дәстүр көзден. Абадан бабалардың ұрпағы едік, алысқаның қашанда астын дезген. Қарындасқа көз жұмып қарайсың деп, тағыдай тағымтылдың тасқыры кезген. Қайғылығың болса да көз жұмамын, қағидам осы менің рас бір кезден. Қатарынан емеспін тексіздердің, қарындасқа қарайтын қасқыр көзбен ай. Ау ақын деп ардақтаса алтын елің, шабыттың шалқарында шалқып едің. Он ақынды жан жаққа шашамын деп, сонша неге біздерге салқын едің.
Selik seriktin iki gözün aşamın dep, canıma jahın geldin jalpı menin. Şırdan şaşu şaşama dep otursam, aşu men şaşu eken bar tilegin. Jüyriktey şağın qağıp kasqa beldin, ağını bop aksöyle asqa geldin. Öreli ağımdardın biri desem, öleğinde özünnen basta bördün. Ağalardı janjaqqa şaşamın dep, saltı men söz bastama basqa jerdin. Kazaktın bir üyine kelin bolıp, özüne şaşu şaşar jasqa geldin. Biz bugün tektilerdin törün dedik, otursın alıptardın elin görüp. Oğdüstüktün gelgende aru kızı solstük ketkendeyme köngüldenip. Bulmanda evin tavıp kap ketsenci tırganda mümkündükte ömür verip. Serilerden elinden sertke berik bir azamat tabılar tenin bolıp. Kızlordanın kırmızı kızgaldağı kızılcarğa kalsanşı kelim bolıp ayı. Ау қасымда айға бақты тәттару бар, сезінген бойдақтықтың шақтарым бал. Жаны жайсаң аруға асығыңдар, жан емеспін жақынын жат қабылдар. Серілердің сарқыны қайдасыңдар, сендерге айтар жақсы ақпарым бар. Баянның бауырлары барсыңдар ма, осындай сәтті кезден бақтабыңдар. Сөзі берік арудың біреуі ғой, өзі келіп тұрғанда аппалыңдар айы. Бәрінен де күшті ғой құзыралланың, қолқаң оңай көнбейді қыз бар қауым. Қызылжарға келім боп қалсаңшы деп, ағатай өлеңіңді қызғарнадың. Жарнамалап сол түстіктің ерлеріне, дұрыс түйсін оң түстіктің қызын алғаның. Сыр елі салт дәстүрді сақтаған ел, жөнемес қой сол салтты бұзып алғаның. Алам десе ауылға өзі келсін, сыр елінің таба татам десе тұзынан дәмін. Әйтпесе Жанғожаның бақшасының жарамайды үзгені қызғалдағын, қаласа әркім алып қалатығын, жерде жатқан қызы жоқ Қызылорданың ай-ай. Ақындардың жиып ап кәрі жасын, қызылжар ұсынуда бәріне асын. Көз жұмып қарайтығын ағам демем, сөзімнің түсінбедің мағынасын. Көз жұму ол еркелікті көтеру ғой, сонықпай жүресіңнен жаңыласың. Әртүрлі жауаптарды қаптатасың, болар деп бұл серіктің бағы басың. Ағасы қысқа нұсқа сөйлесеңші, әр ойдың басын шалып не қыласың. Бүгінгі серіктерді көрген кезде ұзын сонар шумақтан жалығасын, бар ойын бір шумақпен жеткізетін кешегі Кәкімбекті сағынасың ай-ай. Ағасы ақын едің аты мықты, бұл күні атағыңнан атырықты. Келіннің әңгімесін қоя тұрып, келекеуіміз айтайық тақырыпты. Кім екен ғабиттерді жамандаған, сыртынан ғайбат айтып жалаңдаған. Бір мүддені көздеген жақсылардың, жөнемес қой жолдарын тарамдаған. Сафуан ғабит сәбит Кәкімбекте қазаққа жан тәнімен адал болған. Жазушылар одағында жиналыс боп, қолбен көсем келді деп хабарлаған. Халыққа негер жиып күлесің деп, сонда Сафуан сауал қойған әр арнадан. Халық саған алдайтын бал емес қой, жөн болар күлкіңізді тәмәмдаған. Сафуан осылай деп тепсінгенде, қолбен шал айтар жауап табалмаған. Кәкімбек Сәтбаевтың жолын қуып, өмір бойы шықпаған сол арнадан.
yerimiz el basqarıp turgan kezde en birinci beripti aralğa men. Özenin burmaq bolıp özbekterdin özelinin ertengine alandağan. Mäskeude jürgen kezde Semeydegi poligonda astırtın amaldağan. Kanıştın kitabına at salısıp qoraşıp qol qosırıp qalalmağan. Alğabeng analarının mұңын jazıp dәстүрді дәріп деген danan bolğan. Бейімбет жау болса егер мен де жаумын деп айтып ойына ашып хабарлаған. Жастардың талайына қамқор болған сәбитте тарихтағы табанда адам. Сәбитті сатқын деген санасыздар отты өшірмек болғандар алаулаған. Осы арада өз ойымды айта кетсем, айыптауға болама адамды адам. Сәбитті сатқын деген адам сатқын, ғабитті жаман деген адам жаман. Уасеке біздің жаққа қалай келдің, жолымда көлденең деп жанай бердің. Адамның көздерінде екі көзің, жүзіңнен бұлдыраған арай көрдім. Қоғамнан көп кемшілік көремін деп сен болсаң мәселені санай бердің. Отанға оралмаған қандастар көп, ар жағында қап кеткен талай белдің. Сенің де атаның бар арасында мен соған жаным жылап қарай бердім. Мәселенің үлкені осы емес пе, келгені дұрыс еді маңай келдің. Бәрін жақсы көретін көрегенім, арғы бетке талай барып талай келдің. Алтайда қалып кеткен атанаңды, япырау дәтің шыдап қалай көрдің. Жан жұрт алдында жұлқынасың, жерде жатқан қыз жоқ деп бұлқынасың. Атаның арғы бетте қалыпты деп ұрымтал тұстан келіп ұмтыласың. Ту сыртымнан сөз етіп отқаның не, тұлпардың айтқандайын тұрқынасың. Ағаңның сартап болған сағынышын ақтарып сап сен қалай құртырасың. Тәңірден тілейтінім бірақ нәрсе, ұлылықты ұқпаса ұлтымасын. Қаламнан барлық қандас ел көралып, даламнан жусан исі бұрқырасын. Көк мойнақтың үйірі түгел келіп, көк байрақтың астында шырқырасын. Ай, ау таңбалап сақталған мен тасқа мұрам, соғыс қой елді айырар аспанынан. Украина бұл күнде түнеріп тұр, қар емес қаһар жауып аспанынан. Талайлар көрді тағдыр теперішін, таланғандай қасқырға қасқа ғынан. Басқаның бәйтерегі биік емес, еліңнің жағады өскен жасталынан. Әлемдегі жағдайлар себеп болсын, ойымның ұғарсыңдар астарынан. Халық деген көп жайға төреші ғой, балық деген шірейді бас жағынан. Алапат күш жиналған алаңғыры, қаңтардағы қақтығыс далам мұңы. Өзінің азат елін талқандаған көргендейміз санасы қараңғыны. Билік бейтішіне қан құйыпты, әркімге жасап тарту таралғыны. Сахарадағы ел шықса сахнаға, сарабдал саясаттың сараңдығы. Қаншама жазықсыз жан жапасы шегіп жазылмаса салық бетті жараңдыры. Ысқырып атқан аңның обалы жоқ, аңнан төмен болды ғой адам құны. Ежелден шашал десе бас алатын, білінді бас кесердің надандығы. Енді бізге береке бірлік керек, және бимен бектердің адалдығы. Қаңтардың қаһарымен бірге кетсін жалғанның жамат берген жамандығы. Ең әуелі қазаққа керектігі, ең егеменді елінің амандығы. Ау бірлік болса тірлігің оңға басат, берекесі жоқ халық жолда адасат.
Kızılcarga gelgende jarasadı kızıl görgen kırandai sorgalasak. Közümüzde baskalar şıkmayma, özümüzde özümüz bombalasak. Baskı emes bastıbaylık tınıştığın erine elemge de sol jarasad. Tilmendin el, elmen jerde saxtamasak aldımızdan kütpeydi zor bolaşaq. Ağayın keler ırpaq jastarının bastarına bak bolıp ornamasaq. Irpaq degen simbolar atımızga ulular ustanımın koldamasaq. Közündey azattıqtı babalardın közdün qaraşığınday korğamasaq ayy. Ağ oylarımnın şağırsam sonısına uqpağanday otırsın onu sıra. Serinde sır eline jiberdeysin. Tursam da adaldık ben kolusuna. Kazak'tın bir üyüne kelim bolu. Küllü aru zatının borışı da. Bayan tuğan bu elde jigitler var bayağının uksağan bolusuna. Şoğanday şoğ jıldızın osın dösken. Basigen kırgızı da orısı da. Özünde örülü kız emespedin ölen tolgan koyunu konuşuna. Men sağan teri sügüt aytkan joqpın, joldas gördüm joralı jolusuna. Kelisimin berilse sağan dayın, jorganın kulası da torısı da. Anasın aynalasın alıptardın, ayğanımnın kep konsağın konusuna. Av köngülünen şıkmasa mağıl göptün. Ağında aydar deysin, ağın dep kim? Әлемге anadan kın asqaqtatqan qabeңнин жыргып айтам атын көп күн. Сардаланын күн кешип сардарындай сапуан сапуан тектилердин сапында өттүн. Узун сонар шумақтан жалығам деп Нұрзатжан өзіңді өзің ақыл деттин. Бұндайда Кәкімбекті сағынам деп жайран қағып жаныма жақын жеттин. Sarınına salayın olay bolsa, şaratkan tağday gazır tatım detkin. Şezgi ikke salmasa kayıp şıgar, şerine gep durganda Kakınbek'ten gayi. Bağır kıyık kürdüm, dərüü özün edin kıyık şerdin. Nurmaral teriskeyge kelgenin de, batasın alıp kaytkın süyükteldin. Nurzatau kızılcarga kalay geldin, anqıldap aytısındı talay gördüm. Kiyiktin közdöründey közdöründe Kazaktın bağıtına balay berdim. Däl sağan kurmas bugün tordu eşkim. Os elge kelim bolan boldı deskin. Can edim men de serçil dala dösken, sen dağı şaltarmadın joldı gestin. Aptık ba janjağına jündep qara, ezilsin et jürügün eldep qanna. Özümnin upayımdan bersem dağı, finalğa jibereyin sen dep qanna. Dedim de koya berdim ustamadım, tapkanday mahabattın kıştamalın. Nurzattın kızılcarga kelim bolup, kalaymın jaylağanın kıstağanın. Arudu
adam canı kıymaydı ekin. Jaratkan başka jaqıt baqıt silaydı ekin. Nurzatau sen ansağan şahtarımda men mınau sahanağa simay ketin. Tüster bep köktemenin kıska tağı, koluna dumbrağında ıstatamın. Bayağı kızıl ışık kigen kızga, ağayın nurzatında ıksatamın. Aydısta ağın janı kıymaydı ekin, körürmen sağındırıp kıynaydı ekin. Kızılcar sen ansağan sätterimde men sonau altayıma simay ketin. Ağayın sen ansağan sätterimde men sonau ardaltayga simay ketin. Жарқырап тұрған менен бөз киімің өз ішіңде жатырау өз күйігің. Қарындасым не жауап береді деп қапталдан салып отсыз көз қиығын. Отырсыз жезгі ектей әңге салып қиыннан қиыстырып сөз қиынын. Өзіңде жезгі ектей жан екенсің Алтайдың мекен деген ең биігін. Ата-анаңыз оралып аман есен бұдан бұлай болмасын шеркүйігің. Әр қашанда осылай ән шалқытып жезгиекке сала бер жезгиегім ай. Бірі деп шығыстағы бөрік тұлдың серікті қасымызға серік қылдың. Келім бол келім бол деп қоймады ғой Құдай ау мұны қайдан жолықтырдың. Ах келін боламын ғой Алла жаса бір елдің бақшасына қонып бір күн. Ал бүгін кәкеңдердің той емес пе келеді сол жайында жөніқтіргім. Күйеу іздеп келгем жоқ мен бұл жаққа кәкеңдерді жырлауға келіп тұрмын. Қызылжар қымыз шұбат жая беріп, кертілген қазыны да тоя жедік. Қандастар оралсын деп дұрыс айттың, солар қарнап соғымды сояр едік. Осы елге келсе екен қандастарым, жалпы жұрт боп құшақты жаяр едік. Олар келсе келеді қазақылық, орыстың көзін сонда ояр едік. Тек қазақша сөйлесіп қазақпенен ана тілді биікке қояр едік. Орыстың өзін жоя алмасақ та орыс тілін мәңгіге жояр едік. Ақындарға берселім оң бағасын су төгілмес жорғадай жорғаласын. Тіліміздің байрағын түгі ұстайық шамаңның жеткенінше қолдалашым. Алдымен ана тілді қастерлейік, кеңестен соң көтерген зорға басын. Өз тіліңді менсінбей жатқа берсең, өзге ұлттың алдында қор боласың. Бірлесейік қазақша тілдесейік, әншейін жасап қоймай жарнамасын. Ол үшін мына біздей жастарымыз ағылшынша шүлдірлеп сарнамасын. Мәңгүрт қосап міңгірлеп көкелерім жолдауын орысшалап жолдамасын. Орыс тілін соншалық сүйетіндей туысыңда емес қой ол нағашың. Әр қазақ ана тілде сөйлеу керек шет істесін құрт сорып боржаласын. 90 сөзді бір сөзбен түйіндесек тіліңнің азаттығын сондаласын. Қазақтың баласымын деген жандар қазақтың ана тілін қорламасын. Қазағым бұғаулықты сілкіп өздің, сенің арқаң сыңғырлауы күлкіміздің. Жайнаған көңіліміздің көк аспанын жаппасын қараңғылықтың бұлты біздің. Айтсам тілім айтпасам ішім күйет, кілтін таппай жүрміз ғой құлпымыздың. Байлаудағы тұлпардай тілің тұрса, майланғаны кімге керек ұртымыздың.
işimizden bıksıp jatsak, bütün bop tırgandığı sırtımızdın. Baylığı altın demes, kümüs demes, baylığı tilemes be jurtımızdın. Tilimizdin şırağı sönür bolsa, öşkeni koy dastır sol korpumuzdın. Tilinen ayrılganı kazağımnın, tili dey öşkeni koy ultımızdın. Ay ay ahımdarga, ahımdar oğun bolsınşı talaptarın, aytısta kırkılmasın kanatların. Серік аға осы мен қоштасайық, көрермен қарап отыр сағаттарын. Үш тұлғаны дәріп деп айтыс қылса, қызылжар ала берсін сауаптарын. Осылай алталашқа сауын айтып, ішінде айтыс болсын әраптаның. Қызылжар осы менен қошаман бол, менің де осы болды барақпарым. Тілерім тәуелсіздік мәңгі болып, әрдайым ашық болсын қабақтарын. Тіліміздің байрағын біз құлатпай, тілсіз жаудан сақтасын жаратқаным. Рахмет. Жақсы ақындар. Қазылар алқасы дайынсыздар ма? Мынау шығыстың жүрегі Серік Қуанғанның бүгінгі бабы қалай екен? Серік Қуанған шығыс Қазақстан. 10, 10, 9, 9, 10, 9, 10. Нұрзат қарудың өнеріне қандай баға бердіңіздер? 2, 9, қалғаны 10. Бүгінгі алғашқы айналымда шығатын ақындардың соңғы жұбы, бұл қызылжардың өз ақыны, ұлттық ұланының қызметкері Жұмабек Рахимов. Жұмабек күн айтсатын сыр бойының жүйрігі, жастардың мемлекеттік дарын сыйлығының лауреаты Мейірбек Сұлтанхан. Ал соңғы түйенің жүгін көріңдер, көтеріңдер. Кезім келді бір шабатын сынаптай сырғып жатыр сынсағатым. Топырағында мағжанның жүргендіктен атырабыңда жалым бол деп үн салатын. Қар өлең бесігінің киесі бар ел емес біз көңілді кір шалатын. Кәкімбек Сафуан мен ғабен тұлға бос қоткізген жоқ еді бір сағатын. Ей алталаш есімдерін ардақтаған ұлдарың мен асқақтап тұрсаданғың. Бабалар аруағы бір ауынасын. Қолдау беріп шапала құрса қалғым. Ей ассалауым ағалекум сәлем бердім киелі қызылжарға құрса қалтын. Жұмабектің Мейірбек жұбы бүгін тігілді туған елдің туы бүгін. Тектілердің тойында той қыласып жетті менің әз наурыз ұлы күнім. Самарқанның көктасы ергенде сарыарқамның сезінем жылылығын. Хандар мен батырлардың ізі қалған салдар мен серілердің сынығымын. Жүрсін көкем сен қозғалды деген еді, көрсетіп ертеректе ұлылығын.
Ey tilitin tektilerdin bir ediniz jürektirdin jırmenin jılınuın. Jılda aytıs ötedi elimizde tölönerdin biyiktep konu bugün. Jerlesterim ılıların ılıqtağın körsetti biyiktinigin tuğırının. Ey bap kerelim özünsin bugün menin sürünbeuin tilitin kolonunun. Мейірбек сұлу сөздің жорғасындай, сөздерінің салмағы қорғасындай. Қызылордадан қош келдіңіз қызылжарға, қадірін бейгеді хамбасындай. Сыр елі жыр елінен келіп тұрсың аламанға түссем деп шаң басылмай. Жолдызды ақындардың бір едіңіз, жүрсіннің қайрап жүрген алмасындай. Ей, нарлығын тектілердің дәлелдермін дәл бүгін өгіз өлмей арбасынбай. Даламның шежіресінде бір сөйлеген бабамның тасқа басқан таңбасындай. Жүлдешін жағамызды жыртыспайық бірлігі жеткен еліміз санға сырғай. Ey koldan gelse sıylasıp ait sayık Gabeng men Abdelda'nın jalgasınday. Ey bir ümit kütedi koy elde menen. Men alay kömbe jaqqa kem gelerim. Осы жолғы айтысқа өзің кепсің, ағаларың көп еді мерген өрен. Сауырдан тер шыққанша бір шабайын, кекілін жел тараған кер дөненем. Бүгін сенің байқайын шабысыңды тауға шығат деушеді өрмелеген. Ей, кенжебай ағаң келемін деген кезде сен екен ғой айтысқа келме деген. Нұрматқа бұл айтысқа келме депсің қар өлеңде болса да еңбе көрен. Мұхтарға бармай-ақ қой деп айтыпсың дегендей жауабыңды мен беререм. Ей ағалардың алдын кесіп өтетіндей Мейірбек мейірімсізден сен не деген? Ай ей жалғасаң бүгін баққа бақ қалмассың енді отқарап. Қызылжардың баласы ел сенімін ақтамақ. Ей армысың ақын бауырым өлеңнің өріп дауылын жырын төгіп жауынын. Ей ақ көбік болып сауырың риза болғанша қауымың шермыңды ақтырады. Ей Аллаға ғана құл едің елім деп соқса жүрегің тектіден туған ұл едің бір ауыз сөзге тоқтамақ. Ей сөз кезегін берейін әуселеңді көрейін арғымақ жырын ерттесің қар өлеңді кетпесің бозғыраудайын ботқалап. Ей жілік майың жетіліп толсаң да салсаң әуре сарсаңға. Ей бас білмес асау болсаң да кетермін бүгін ноқталап. Ай дедің бе сұлу сөздің оу жорғасындай, өлеңінің салмағы қорғасындай. Мақтағанға көңілім толып қалдау, қанағатшыл кедейдің дорбасындай. Ассалаумағалейкүм алтын ағам, таланты таудың алтын қордасындай. Еліңде айтыс болмай елеңдеушең, мешіті жоқ ауылдың молдасындай. Көптен бері көрінбей жүредіңдер, эфирден жоқ боп кеткен елбасымдай. Арқырайтын кез келіп артта қалды, шабыттарың жүрген шақ енді ашылмай. Солтүстіктің атынан атқа қонған Жұмабек осы айтыстың олжасындай. Маңдайыңа ақындық бақ болмайды, таңдайыңа тәңірден мөр басылмай. Өнерде өз жолыңды қалдыр енді, өлеңге өрт боп тиген өр қасымдай.
Sözünden bözün sulu bop ketpesin bolustun oyaz kütken ordasınday. Kısık sporttan Kıtay'dan kurgol kaytkan ulttık kuramanın formasınday. Bağana silasamın deb otur en qabeng men Abdilda'nın jalgasınday. Sodan keyin körşiñe ses körsettin, jolga birge şıksam da joldasımday. Sağan senip uayımsız otur edim Ukrayna'nın Lugansk dambasınday. Silasamın deb turıp ow sın sağatta kırıp ketpe Putin'nin bombasınday. Ay otur em қарап сыйлап оу жасыңа сәл. Кез келді әңгіменің басын ашар. Ноқталаймын деп тұрсаң Мейірбекті той соңы төбелеске Расул асар. Солтүстікті Ресейдің жері деген Зюганов орыстарда осы нашар. Жириновский жындыға бұл қосылып ашуланып ақ түсті шашыма сәл. Мен сенің қойдан жуас қонағыңмын қатты кетпей сөзіме қосыла сал. Шегір көзге көрсетіп осай батты шегараның жақындап қасын әсәл. Тілдерінің тізгінін тартпай жүрген ноқтаңды ноқаттардың басына сал. Булаевтың бойымен тіке барып Зюгановтың мойнынан асыра сал. Алсаңда қошеметпен көмек көптен өзіңді отырмаймын өбектеп мен. Мен емес ағаларды азғыратын сен айтқан өтірік кел сен еттеппең. Інілер ағалардың ізін басар ағалар інілерге ереттеппең. Мұхтар менен Нұрматтар Қызылжарға талай кеп қызық келді бөлеп кеткен. Кенжебай ағамызда ретро айтысқа кеп кенже ағамда өлең мен сый сияпат төлеп кеткен. Бұл жолы шақырғасын өзім келдім кезім жоқ кеп көпшіліктен бөлек кеткен. Тізімді жарқын ағаң жасады ғой ол жағында жөн болар елеп кеткен. Сық шақырмаған қонақты сыпырмаған жерге отырады деп қазақ елеп кеткен. Арнайы хабар беріп айтпасаңдар ағаларым есіктен енеттеппен. Сыр елінен кенжебай ағам бастап сыпырғышын құшақтап келеттеппен. Соған бола солқылдап маңдай шекен көз жасыңды дұрыс па шелектеткен. Өзіңе өзім жетіп артыламын талайды алдыма сап дедектеткен. Түсінген шығарсың сен сөз астарын түсінбе түскендей боп сөйлейсің не деп көктен. Жұмабек бір айтысқа оу шығыпты деп жұрттың бәрін шақыру керек деп пен. Ай үлгеткен шортанбай мен оу дулаттарды қумайтын ақын едім қумақтанды. Қызыл жарға наурызда қадам басып қызыл тірілден төгейін шумақ мәнді. Әдебиеттің алыбы Сәбит Мұқан бұл елдің бесігінде құндақталды. Сол сәбең соғыстан соң сырға келіп даламның кеудесінде сырдақтарды. Күріш елдің еңбегін жассам депті дәріптемей Байшонжар кулактарды. Мен туған шиеліде үш ай жатып Жақайыптың жанынан үлгіп қалды. Сырдария деп әйгілі роман жазып шығармасы одақта шын мақталды. Одан кейін өзгеріп қанша тарих тұлпар кетіп орнында тулақ қалды. Кәкімбектер мінбеде мұңын айтқан аралда арнасынан қурап қалды. Сырдың суы сирақтан келместей боп уран мен кеудемізге уғапталды. Алдарыңа асығып жеткенімде артымда қалың тарих будақталды. Міне бүгін Мейірбек сол сәбеңнің туған жерін көрсем деп тураттанды. Қызыл жарға құттылеп қадамыма Қызыл Орда қол бұлғап шулап қалды. Мұқаныптай мұхитты сағындым деп мұңайып қос жанарын сулап қалды. Сәбеңнің ауылын ау сәлем айт деп Сырдарияның толқыны тулап қалды. Ау ай керек жоқ таққа мініп оу ақылсызға, керек жоқ атқа мініп тақымсызға. Мейірбектің бүгінгі қарсыласы мейірімді ме көрейік рақымсыз ба? Қарсыласым әскери адам екен шен тағып шинель киген уәкілсіз ба?
14 жылдай ротада командир боп айтысқа келіп тұрған батырсыз ба? Әскердегі әмірің мұнда жүрмес көрейік, сахнада батырсыз ба? Уажыке өзіңізден сұрайыншы, жоғары мен әлі де жоғары жақпен дұрыс жақынсыз ба? Бір атамыз билікті түгел берді тақтың соңы, осындай татымсыз ба? 40 жыл осы айтысқа президентсіз, баяғыдай әлі де батылсыз ба? Соңғы кез болып жатқан жағдайларды елден бұрын ескеріп отырсыз ба? Қоластыңа әскерден оу адам жинап, қорғанысты күшейтіп жатырсыз ба? Оу, мейлі қанша тактика білемдесін, сержант мырза шеніне шіренбесін. Әскерден айтысқа әскери қызметтен айтысқа кеп Жұмабек жұрттың жоғын түгендесін. Қол соғып қолдаңыздар қол бастаған Қожа берген жыраудың бұ жерлесі. Солтүстіктен қуанып ақын шықса оңтүстікте мен болам тілеулесім. Орыстарға дәлелдеп отқан сендер қазақтың қасиетті тіл өлмесі. Бірақ сәл көңілімде қорқыныш бар, білесің бір қоғамда бір елдесің. Форма киген адамнан қорқып қалдық, түсетін адам құса піленге сұм. Өткендегі қаңтарда қасіретте үрейден түгел халық үдергесін. Темір торда тергеліп тепкіленіп нар жігіттер намыстан тірілгесін. Жазықсыз азаматқа жала жауып түсінбесін, түрмеден түсінбедау түгінбесін. Ағайын енді өзің араша бол, Мейірбек тығырыққа тірелмесін. Қонағына қоқаңдап бұл Жұмабек жанымда жауар бұлттай түнермесін. Үстіме арқама шапан жабады оу деп келгенде үстіме үтік басып жібермесін. Өтек басып жібермесін. Боладау бұл сөзіңіз біреуге шын. Олардың қатарынан емеспін ғой ақынды, ақын қалай шідерлесін. Төрінде тәуелсіздік ту тігілген көгінде қазағымның күн өлмесін. Ой, көсіліп бұл Мейірбек шабаныма, көңілің ағайын жұрт толады ма? Жарқындар шақырмапты деп айтасың адамды, айыптауға болады ма? Путиннің бомбасындай жарылма деп орыстың қалып жүрме обалына. Сен айтқан ағаларың ерік келсе төрлетіп шығар еді жоғарыға. Тұлға мен тектілердің тал бесігі қызылжар кеттемейді қонағына. Өзіңе жауап бермеу маған сынау. Мейірбек сұлу сөзге сараңсың ау. Әскери дегеніңе қарағанда шыңқ етпес, шыбық десе шабансың ау. Мақтамсып ел алдында отырған мен көрмеген мылтық ұстап адамсың ау. Алашқа атқа қонар күн туса егер, қашатын ат қораға адамсың ау. Ғабеңді қазақ сөзі нар қылыпты, сүйген ғой адамзатты барлық ұлтты.
Araşa Бейімбетке болған кезде тек сіздер тағдырына тор құрыпты. Сонда да жасымаған біздің әбең мұрасын ұрпағына қалдырыпты. Қазақстан жазушылар одағында еңбекпен талай таңды таң құрыпты. Өлеңдей өрілетін қызыл жарда қабеңдей тұлға ту заңдылықты. Біздерге жарамайды сұйықталған, жастарда болу керек бейікталған. Сахуан солтүстіктің қарағайы, баралаш жүрегімен сүйіп қалған. Шындыққа тура қарап сөйлегенде Колбиннің көкірегінде күйік қалған. Рухани астанамыз Алматының көркіне ғазиз басын иіп барған. Ару қала Алматыда ізі қалып, абыройы Алатаудан бек болған. Серінің ақ қайыңда әні қалған, жерінің сұлулығы сәні болған. Өмірін арнап еді қар өлеңге, елінің рухани дәні болған. Қызыл жар сенің ауаң тұнықмаған, ағайын сені көрсем рухтанам. Жарларын бабалардың ұмытпаған, ағайын сіздер ұлықтаған. Әр қашан намысыңды құлатпаймын, қолдасаң шапалақты ұрып маған. Мейірбек қыран едің қиядағы, үйіңнен көшіп кеттің ұядағы. Кияқын қызметпен сыялады, кияқын көлікпенен ұялады. Қызылорда бір жұмысын қиялмақты, естіген ел әрине ұялады. Ақыра Қызылордадан көшіп кеттің қыранын, кімдер жатқа қиялады. Мейірбек қызылжарға қоныстансаң, асыңды ұрттап ішер құялады. Сөзіме келіседі мынау елім, қарсалар құшақ жайып ие бәрі. Бетіңді сенің қақпай төр көздірер секілді бұрынғының би адамы. Ғабит пен Сәбит туған топыраққа Мейірбек Сұлтанханда сиялады. Мейірбек бүгін бізге серт қылыңыз, серт қылсаңыз, қарсалар ауылымыз кеп тұрсаңыз. Көшіпсің Қызылордадан Астанаға, дәл бүгін сөзді беріп еп қылсаңыз. Шегінбей Қызылжарға келмедің бе, ерінбей елдің қамын жеп тұрсаңыз. Шекеңден сенің ешкім шертпеседі, тиелі қызылжарға кеп тұрсаңыз. Күріштің отанында өскен ұлың бірістің бітуіне сек қылсаңыз. Сыйлаймын бір қазаққа көбейдік деп бидайдың отанына бет бұрсаңыз.
өлеңде кәкімбектей заңғар жоғау, жаңағы айтқан сөзімде жалған жоғау. Жұмабекте ән салды жұрттан қалмай, тақылдаған жағыңыз талған жоғау. Жүкен құсап бір тұрып келсем бекен, байқаймын қарсыласта шаруаң жоғау. Серіктер Нұрзатқа сәл ыңғайлады, сенде ондай мүмкіндік болған жоғау. 12 ақын келіп ет осы айтысқа, ән салмаған біреуі қалған жоғау. Алты жұптың барлығы айтып шыққан, жезгиік жет атаңда арман жоғау. Ай, оу, бір бойынан табылып жет өнері, жұмекең таң қалдырды өте мені. Жырларың ел халыққа дәру болсын, емді судай жақсы тұз текедегі. Қызылордадан қызмет, Қызылорда қызмет бермепті деп әңгімең әжу адам бетер еді. Мен елге билік қуып барғаным жоқ, басқарсам деп мектеппен мекемені. Айыппа кенже бала ата-ананың жанына кеп парызын өтегені. Содан кейін байқаймын солтүстікке көшіріп алғын кеп тұр жекемені. Мен сізде келіп жатқан ағайын көп, қызыл жарды ел қой деп бетегелі. Бұрқанған бурадай ақпандағы бұрқандар көштің жүгін көтереді. Бірақ әлі мәселе толып жатыр, сол менің көңіліме секемеді. Сапасыз сала салған үйлерде бар кедейді жауратқандай кепедегі. Соларға да қарасып қоймайсың ба? Маған ғана жаныңыз ашығанша соларға бас көз болсаң нетер еді. Екінші рет кеп тұрмын Қызылордаға, есіңе сап тұрғам жоқ бекер оны. Шаңырағыңа дәм тат деп шақырмадың, ол дегенің қонақтың өтеуі еді. Қасыңда бірге жүрсе, қасың ерсе мен түгіл, қасқырдың да ет жемеуге үйреніп ет өледі. Мейманымның мерейін тастам деп көп мақтанып күлдіртпе көкемені. Үй берем деп уәдені үйіп төкпе, үйіңді бір көрсетсең жетер еді. Ай, оу, Жұмабек қолға түссе жұлып жатыр, келсе де келмесе де ұрып жатыр. Әлібек ағасының әртістігі Жұмабекке біртіндеп жұғып жатыр. Мылтық ұстап көрмеген баласың деп көңіліңде неліктен күдік жатыр. Соғыстың бетін құдай аулақ қылсын, біздің ел татулықпен тұғырда тұр. Ел басына күн туса қару алар, мен едім ұлтың деген ұлың батыр. Ат қораға қашатын жансың ба деп сүйір тілім біздерге сұғып жатыр. Ғабеңдерде кезінде аңға шыққан оқырмандар ол жайлы біліп жатыр. Ал бүгінгі мықтылар мылтық алып аң емес адамдарды қырып жатыр. Отан сатар опасыз мен емеспін, ойымда ұлтым деген ұғым жатыр. Отанын сататындар кімдер десең, олар қазір шетінен сынып жатыр. Бір екеуі күн сайын ұсталады, тергелуге темір торға тергеліп кіріп жатыр. Халықтан қанап жеген миллиардтарын офшордағы шотына тығып жатыр. Шетелге ұшып кетер ұшақ дайындап, біразы бұл күндері бұғып жатыр. Сондықтан Мейірбектен сескенбегін, еститін естілетін кез келді үнім батыл. Ат қораға бірінші қашатындар Ақмоладан біртіндеп шығып жатыр. Ай, оу, ел барда қадамымды оңдап тұрған, жырымды жеткізейін толғап тыңнан. Қара жел мен ызғарың байқалмайды, қара жерге көктемде тоң қаттырған. Байқасақ біз не деген бақыттымыз, кер заманда соғыстан сорлап тұрған. Долларды ойлап жатқанда елдің бәрі домбыра мен төріңде толғап тұрған. Президент жолдауын жасап болып төріңеге бөлеңді жолдап тұрған. Солтүстік орыстанып кеткен бе деп кейбіреуде күдік көп орнап тұрған.
топырағыңның қасиеті ақ білекке толыбайдай сыншыны толғаттырған. Солтүстікте туған ұл бәрі батыр. Бахадыр бабаларды сомдап туған. Шегарағыда шеп құрған өздерін ғой намысының найзасын қолғап тұрған. Ғабеңнің сөзіменен айтар болсам, батыр елсің басында зор бақтырған. Қызылжар қазағыма қар ормансың, қарамай қара бұлтқа торлап тұрған. Жол көрсетпес боранға жонын төсеп, жапырағын жауынға қорғап тұрған ай. Оу! Көркейіп жатқан шақарысың, көнеден қалған ізің бар. Көнеден қалған ізің бар. Тарихыңды жырласам бас білдірген асауды, Ботай мәдениетінен басталатын тізім бар. Салғарадай саңлақ бабасы бар Қызылжар, Дәулен батырдай даңқты данасы бар Қызылжар. Шоқ жұлдыздай шоқандай, Немерені өсірген айғанымдай ардақты анасы бар Қызылжар. Оу, жан, ер Жәнібек Жансүгір қорғап өткен Қызылжар, Зілғара мен Қарабей толғап өткен Қызылжар. 90 би болып сөйлесе, 90 би болып, 90 би болып сөйлесе дауласпаған Қызылжар. Қожа берген боп сөз бастап, жаңғысы қожа берген боп қол бастап, жаңғысы болып сөз бастап жау жасқаған Қызылжар. О, 15-інде тілеуке шала танған Қызылжар, сегіз сері атамның әні атанған Қызылжар. Мағжанға елді сүйетін махаббат берген Қызылжар, ғабеңменен сәбеңе. О, шабыттанып жазатын шапағат берген Қызылжар, Сафуанның тіліндей шырайлы мекен Қызылжар, Кәкімбектің жырындай шырайлы мекен Қызылжар. Әуелеген мың сазгердің бір өзі әніне лайық Қызылжар, сылаң қаққан сұлудың сәніне лайық Қызылжар, айтып айтпай не керек, арақтан басқа атаудың бәріне лайық Қызылжар. Оу, тарихымның тамырлы белесі сенсің Қызылжар, Украинды алған соң кей ақымақ деп жатыр келесі сенсің Қызылжар. Отаныма көз салып оқыраңдаған орыстың шекесіне қағатын шегесі сенсің Қызылжар. Ақыр заман келгенше, ақырғы адам өлгенше егіні бітік даламның егесі сенсің Қызылжар. Бірлігімді сақтаған білегімсің Қызылжар. Оу, дұшпанға сес көрсеткен тірегімсің Қызылжар. Күндіз-түні тілейтін тілегімсің Қызылжар. Тобықтай сөз өздің түйені сол жағында кеудемнің, о, соғып тұрған дүрсілдеп жүрегімсің Қызылжар ай. Рахмет, рахмет. 30 минут айттыңдар, шаршап қаласың. О, аударатын мен емес аттан лезде, шаян тілмен ренжіме шаққан кезде. Әскер деген әрине ел қорғаны, қабағын қарсыластың баққан кезде. Кемшілікті айтпай нен айтамыз, естімесек жағымды ақпар өзге. Күні кеше қаңтардың жаудан бұрын жауырып, жарылып жауынгерлер, қару жарақ, жарамды қаруларды сатқан кезде. Жассазба сарбаздар табытпен үйге оралып, тауқыметін атана татқан кезде. Ішкі істер органы да іріп-шіріп ішінен былықтарға батқан кезде, есірткімен күресер полицейдің қалтасынан есірткі тапқан кезде, ұлт боп түгел қуанып ураладық, оу, ұйғырдың мұртын балта шапқан кезде, ұлттық қауіпсіздікті қорғайтындар сатқын болып түрмеге жапқан кезде, әскерді қорғап қалған халық еді, басбұзарлар балақтан тартқан кезде, бірақ та сол халықты кім қорғады? Мылтықпенен жауыздар атқан кезде. Сондықтан әңгімемді ауыр алма, азу түсім шамалы батқан кезде. Сержанттарға сенімің қайдан болсын, генералдар сотталып жатқан кезде. Жақсы, болды. 35 минут айттыңдар, сендердің кейінді айтысып бар. Жұмабек, 35 минут болды. Осындайларың жаман енді. Ай, Мейірбек жатырсыз ба, айып қойып. Шатырмыз кең құшақты жайып тойғып,
Yenge şağırmadın деп айтасың даладай дастарханды жайып қойдық. Алаштың ақындары келеді деп ақсарбасты алла деп қойып қойды ғай. Ай салихалы сөйлейін сахнаңнан. Кезім жоқ ет өлеңде қапы қалған. Әлемнің әдебиетіне еңбек сіңген ғабеңнің бесеу сынды хаты қалған. Сафуан Колвиндардың бетін айтып, алаштың ұлы деген атын алған. Осындай тектілердің сынығымын мен емеспін бесікте жатып алған. Сотталып офицерлер жатса бүгін, жазасын өзі беріп жатыр алламай. Найдайы тентек болмас тебінген, етікші болмас серінген, қызыл жар деген еледік аузын ашса бәрінің, ақ жүректері көрінген. Şekara şeti bolsa da adamğa arqau bolatın, astıqqa tolı şerimgen. Şayqalğan egin köz tartar, esili baxan tegimmen. Qızıl jardın şigiti tartqandı tastar taldırıp, qazıqtı qaqqa ayırar, qağıt qoysan da temirden. Qızıl jardın qızları İnenin öter közinin, ker maraldayın kerilgen. Aynalayın ağayın, körgenin duman toy bolıp, birge qartay teñmen. Meyirbek sen de aman bol, kezin bolmasın şeginden. Belbeuge tesin belinen, öleñin örtti örilgen. Ağayın jordum qoş sau bol, aqındarğa dem berip, orın berdin törinen. Allah'dan aytsın ağayın, vaqt joq kezde kep otqan, altın vaqıtın bölüngen. Beyek bolıp şoqtığın, jelbiri bersin köktü oñey, mäñgi tüsbey köğimden. Nayday ey, nayday ey, nayday ey, nayday ey. Bağana oylap qabem baqsa eken dep, basıldıñ au boyda küş tapsa eken dep, eşkim sağa meyrim tanıtpaydı. Sap tüzegen kırağı, sak şeken dep söz degenin Jumabek kıyım beken, köz degenin kelip et, kak şeken bop. Özünde sel kıynalıp kettin au deyim, jükeñde tez tizginde tartsa eken dep, eki kezgek aytkandan etik kiyip, eki gün şagayttagan jaksa eken dep. Kazılar alkası, Jumabek Rahimov, Petropavl, 9, 8, 10. Oy Bağırjan, 10 berdi. Anau kim barın jağında? 8'lerin aulının adamları, nege kötürmeysindir? 9. Meyirbek Sultankan, Kızılorda, Şiyeli. Birinkay 10, 70 pay. Sonumen birinci bolıp ortağa şıqatın Kızılzar öngürünün öz ağını bugün tamaşa aytışa sağan Jarkın Jüparkan. Şarkınca 1-9 koyulup ödü. Ana Hazır Alkası'nın müşesi Akbiren Yelgezek Şanılsık baldım Baykın Bay 9-10'da da kaytıp aldı da Kalım Ceylibay 1-9'un kosup Şarkın ortağa çıktı. Şarkın ben Aysat'ın en adem Aysat'ın birinde sağan erkeği bulan Kaynazar. Aysat'a verilen vakit 15-20 minüt. Oluğu botkan kezde darımdılğa sandığı aşılmay ma sabırdın da keriskeyge aytıstın köşü gelip bölünüp çıga geldim canım nurğa atışulu yereke koş gelipsin tınatın kezi bulat dağıldın da
Алағайын чуылдап қойыңыздар, қыраны болады қой ауылдыңда. Күндігі бірақ аттан қалған кезде, жаратқан тіл жағымнан жаңылдырма, әгігәгім, әгігәгім ай. Жүн болмас осы жолы толғамасан, бұйыртса асу бермес жолдан асан. Мағансын осы жолы самғамасам, сағансын қызыл жарым қолдамасан. Олылардың тойында бір шабайын, елім барда қалып ем жолға қашан. Жарқының боп жүргенім бекер менің, ақының боп намысыңды қорғамасам. Әгігәгім, әгігәгім ай. Ел үшін айтылады жырым далаң, жүн болмас жақсылықты ұғынбаған. Жаңа ғана айтыстым үрістен мен, ел үшін шындық айтып шырылдаған. Ол ағам алтын алған ақын еді, бұл өзі көп ақынға бұйырмаған. Енді міне ақтан кер қарсыласым, мықты емес пе ешкімнен жығылмаған. Айғайлап бір көтеріп тастаңыздар, мықтыларды жығайын жығылмаған. Екі мықты қарсылас боп кетті ғой, жөн шығар жақсылыққа ырымдаған. Алтын менен ақтан кермен бірдей шықтым, жүлде алып кетем ау түрім жаман. Әгігәгім, әгігәгім ай. Ерке бұлан бас қаланың атынан қой, текті туған ағамның затынан қой. Үрістем мына маған қа сәбитті ғабит деді, ол өзім мына бізге жақын ән қой. Ал енді мұны ерекен не дейді екен, түйіндім мына менде қатырам қой. Қарағайдай бойым мұның көрдіңіздер, текті туған ағамның затынан қой. Ерекенді бір ағама ұқсатамын, көзі түрі жүрген ерке бұлан сапуан қой. Әгігәгім, әгігәгім ай. Ай жарқын жан, шыға салып ақай бөзіп берді, домбырам қорғасыннан тесік болды. Ей ауылыңда той болып жатқан кезде, ақындар бір қалмай көшіп келді. Солар менен ілесіп мен де келдім, көзден көру керек қой есіткенді. Ей думанды оң түстіктің баласы едім, мұндайдан қаламаймын кешіккенді. Қожа Ахмет Яссауи бабамыздың, Қожа Ахмет бабамыздың кесенесі көзімді ашып көрген мешіт болды. Кешегі мағжандардың өлеңі мен Түркістан ер түрікке бесік болды. Құдайға мыңда шүкір сол бақытты бұл балаң бүгін бастан кешіп көрді. Мағжанды да тудырған ей бесікке кеп мағанда өлең айту несіп болды. Ай-га-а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 й-
Ay Jarkın Can sen bakıttan balkıdın ay. Men de kar ölüğünün kaymağın kalkıdım ay. Bugün özü bir türlü babım bolmay bolar de oylağam jok artı bolay. Ahotnik ben bağana aytsam dep küşümnün biraz bölügün sarkıdım ay. Ne de bolsa al Jarkın nar tevekel sağan Kuday jar bolsun Jarkınım ay. Sözünde mağan gelip jaldadın jalgadın gep Safuanday dedin koy arnadın göp. Rahmet bütüp aytkan teñeviñe oğan da javap berer tolgawım göp. Bırak bul teñeviñe yalıp durmın ol kusap atkargam jok şarvamın dep.
Ey oruçlar sol tüstükte bizdeki dep cürgünde Putin'ge datın aytıp barganım jok. Kəris nemiz alganda jerimizde kenime araşa bolup kalga kenimde araşalap alganım jok. Kıtay gelip baskanda bazarında olarga da kıyılık salganım jok. Men tügülü bulgunde aynalayın ağızının duası var şaldarım jok. Bırak da teñebine mın rahmet. Bilim bunu özünün talgamın deyip saf altınga satmaydın ey ör namısın saf uanday bol alsam armanım jok agi gagak koy agi gagak koy ey tögülgen miyvası men jemistere sorasan bizdin avul it yeñistedi ey ulustun ulu günü kuttu bolsun kep durmun kutuktauga tegiz seni kelgende kızılcarga tungış üret keziktirdim tahyasız perişteni sol tüstük dese eske tüsüşedi bayağı ötüp ketkeni sekiz seri sekiz seri dəstürün jalga bürgen kalaysın kasımdağı semiz seri cömart benen köp jüret dep aytuşet yapıray ne bol deken jebişkeni endişe söz kadırın bir getirmey aytayık teren oydu ülgötü dey mağan safan deb otsan aynalayın özüne bakarım daytu mindetim koy bırak seni gabit deb aytıp koydu otur koy oğan sözden tıl jetilmey Kakimbek Salıkıf da diye almaymın artında bir anın jok ülgötü dey endişe jarkın janga söz bereyin bul menin sağan degen hürmetim dey Әдебиеттің бетіне оу жапсырылған мұрты жоқ Мұхановтың суретінде яги гагако яги гагако Үрістем қазіргі айтыс дарасыма белгілі Ерекен қазырға айтыс тарасыма белгілі алталашқа бағасы да Сәбитке ұқсайсың деп айтып қалды Артып кетті жарқынның бағасы да Мына менің нағашым керек еді мың бір алғыс аяулы анашыма Ежелден атам қазақ айтқан жоқ па жиен тартып туат деп нағашыға әгигәгім әгигәгім ай жыр көкпары ортаға тасталғаны ақын үшін жанталастың басталғаны сафуан деп ерекенді көтеріп ем бүгілі екен бұның бас бармағы Сәбит дейді, одан соң сегіз деді, одан соң семіз деді, бірақ одан жарқының жасқанбады. Қарғада қарға көзің чұқымайды, ағаңның қандай жаман қас болғаны. Жарқының бұдан ешбір жасқанбайды, арындап алты қырды ашсаңдағы, ашсаңдағы. Дүбірлетіп келермін бұл думаннан жырыңды чашу қылып чашшаңдағы шалақынның тілімен айтар болсам жұлдызда жерге түсер аспандағы әгигәгім әгигәгім ай айтыс аха астықтың ақ ордасы атаныпты атағыңды біраз жерге апарыпты тың игеру жылдары біздің Таң игеру жылдары сол түстікті біреулер қолымдағы саха қылды. Сол кезде көбі сөйлеп өзге тілде рухымыз жоғалуға тақалыпты. Сол кезде алып қалған сіздер бұл өзі айтпасам да апанықты. Білгенге сол түстік қазағының саны аз болған менен сапамықты әгигәгім әгигәгім ай. Маңдайыма бұйырған өлең осы Еркебұлан қайназардың немересі Ерекеңнің алған жары керек еді маңдайына бұйырған мерей осы Ержәнібек тойында қайнатам деп жүлде алып шығып ең төбек осы
Ғабит пен Сафуан да қайнатан қой керей менен кеңейген керегесі. Керейлердің тойынан бір қалмайтын жаман күйеу қайынсақ деген осы әгігім, әгігім. Ай бағана деп едің ғой ол Сафуандай, әнімнің айтылмаған даты бардай. Кереге кеу екенім ырас менің, осынды жарқын келіп сапырардай. Қайын емес кеп тұрмын қалың елге, қайын емес кеп тұрмын қалың елге. Болғасын қызылжардың аты дардай. Ей, үш арысқа арналған тойға келдім, болсын деп әскерлердің сапы бардай. Сен қайта келгеніме рахмет, сен қайта мынамаған рахметті, тойыңа келгеніме жатып алмай. Ей, бір рет келгенімді көріп қапсың, жүредің үш жыл бойы шақыр алмай. Жарқын жаман кеу деп айтады деп, өтембе өмір бақи қатын алмай. Ей, сөзіңнің бұл ағаңның бағасына, байқап-байқап сөйлерсің дарасына. Керейлер нағашым деп айтып қалдың апырай шынмен саған нағашыма. Жаман күйеу қайынсақ деп қалдың ғой ағаның жармасқандай жағасына. Менің де келіншегім керей еді, оның да жете білсе бағасына. Шынымен нағашыңыз ей керей болса, әкеңнің әкіреңдеме бажасына. Айга, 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 айга. Ей, мұндайда өқар өленді төгетінем, сөйлейді енді маған не бетімен. Ей, бұл қызылжар қазақтың ордасы ғой. Сыба сарғыттарын өлеңмен беретінем. Солтүстікке қазақ аз дегеннен соң ел үшін уайым қайғы жеп отырым. Ей, әртіс біткен Түркияға көшіп жатыр, қол қалып чемодан мен себетімен. Ей, қазақ көшер болсаң осында көш, мен сіздерден осыны көп өтінем. Өзімде көшіп келгім кеп жүреді, сол үшін уайым қайғы жеп отырым. Жаман күйеу қайынсағы ей демегенде, ертең көшіп келейін деп отырым. Әгігігой, әгігігой. Байқаймын, сен талайлардың ермегісің, айтпаймын мен өлеңді ермек үшін. Ұру демей ұлт дейтін жасқа келдің, тұрғам жоқ мен өзіңді тергеу үшін. Бәріміз қазақ, бәріміздің жүрегіміз қазақ деп тұр, қуанам мен осындай ерлер үшін. Сондықтан уақыт емес, керей демес, балдыз емес, бауырсың сен мен үшін. Ағайын, бұл жарқынды қолдап жібер, сіздерге сіңген біраз еңбек үшін. Ей, әуелі сол түстікті ел қылам деп, атарытып ата жұртқа келген үшін. Сол түстіктің руханиятын өсірсем деп, көк көзден талай қоқай көрген үшін. Сондықтан да мен сені жақсы көрем, ел жұртқа сіңірген бұл еңбек үшін. Ерік асқар ағамның аманаты, аманатын өшкенін қайта жағып берген үшін. Иға, иға, игигигой, игигигой, ахау қайрем май. Жарқынның ата жұртқа келген үшін,
Kızılcarday tekti jırttı körgün üşin. Соңынан чәкірдертіп бұл күндері мектеп ашып еліне берген ішін. Ерекеңе бір қол соғып қойыңыздар, ұлдарыңды көтеріп жерген үшін. Жерден алып жерге салмай інісіне, аңқылдап әппақ жолын берген үшін. Әгигагым, әгигагым, ай. Ерекеңнің атылып жебесі де olmaydı deyip oturayım könesi diye. Әкеңнің bajası mın deyip koyadı joluqtың sen jigittің töresine. Ереке sen de mağan айғайлама үйіңдегі ұлдардың бөлесіне. Әгигагым, әгигагым, ай. Чырымның демеңіздер басы болды, Қызылжарға айтыстың көші қонды. Ақберен ағамызды айтып қалды, інісі әрі жарқын досы болды. Осы менен тұрайын орнымдан, ағама дәлелім осы болды. Әгигагым, әгигагым, ай, жарқын жан сөйлейсің ау бөжіп анық, отырмын олысыңды сезіп анық. Мен саған жол беремін дегем жоқ, қой отырсың өз жолыңды өзің алып. Жол берсем апаң сосын ұрспайды ма, сосын сен жылайсың ғой көзің ағып. Ағайын ақиқаттың ақиқатын айтыңыздар, куә боп міне отыр өзі халық. Әй, бірақ халыққа сөз айтуға ірен керек, жарқынға анда-санда үнем керек. Шынмен бұл жарқынды қолдаймын мен, ел болып амандығын тілеу керек. Өйткені солтүстіктің рухына жарқындардай алпамса тіреу керек. Апаннан аю шығып кеткен кезде алдына қоя салар біреу керек. Игай, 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 игигой, игигой, ахау қайрем ай. Қазақтың мұнда көріп ерткен көшін, ешқашан тойдуманың шектелмесін. Я Құдай, Наурызға да жеттік міне, ен досыны жаратқан көп көрмесін. Әлем қазір болып жатыр әлем тапырақ, ондай жағдай ешқашан дөп келмесін. Әй ағайын, барлығыңыз есен сау боп, ешқашан маңайыңа өрт келмесін. Жерден мәді шыққанша өрт келмесін, көктен иса түскенше дерт келмесін. Сылдырлаған сәбидің ей дауысынан басқа нәрсе ұйқыңды төрт бөлмесін. Әгигагакой, әгигагакой. Ерекең сөйлеймін деп қамданғанда, жыр естіп қалдыңыздар көкжалданда. Аюға жем бол, жем қылыңдар деп қояды, сөз шығады екен ғой тарландарға. Елім үшін аюға жем боп кетсем, айтыңдаршы ағайын арман бар ма? Әгигагым, әгигагым, ай. Ежелден бұл қызылжар ұрық келеді, жарқында көштен қалмай жүріп келеді. Жарқындай жалғыз ұлы сөйлегенде қызылжарым шапалағын ұрып береді. Керек десең ереке қарада тұр, біздің ел орнынан тұрып береді. Қызылжардай қасиетті жері үшін жарқында жүрегін жұлып береді. Әгигагым, әгигагым, ай. Ерекеңнің екпіні бөлек көп тұр, қызыл тілін ерекең жебеп кеп тұр. Жол бергем жоқ деп жаңа ағамыз айтып қалды, бұл сөзі мына бізге бөлек боп тұр. Сондықтан сіздер болып, біздер болып жүлдені тартып алу керек боп тұр. Әгигагым, әгигагым, ай. Жарқындай ұлдарыңа сенгенсіңдері, барлығын қиындықтың бәріне көнгенсіңдері.
Ғабит туған, Сәбит туған, Текті туған, Четіннен, біздің Четіннен ағайыным мергенсіңдері. Жарқынды жарқын қылған чыны менен, Қызыл жарым, қызыл жарлық ағайын сендерсіңдер. Әгігәгім, әгігәгім. Ал ендеше жарқын жан бер қарасын. Ал ендеше жарқын жан бер қарасын. Өлең мен қызыл көркейтейік кең даласын. Сен үшін бүкіл халық тұрып берді өткені қызыл жарға бел баласын. Бір сөзімен халықты тұрғыз, тік тұрғызған еріктен кейін қақын сен ғанасың. Бұл жарқын жеген асын май қылмақшы, өлеңді бізде бізге енді сай қылмақшы. Ел болып жабылып тартып алсақ деп отыр ғой. Байқаймын күш қолданып сай қылмақшы, бірақ та абырой да керек шығар. Бірақ та абырой да керек шығар. Жарқын жан бізге солай ой қылмақшы, қайын жұрты жабыл бұл күйеуінің жүлдесін тартып алды деген қайбір жақсы. Әгигагакко, әгигагакко. Жарайсыңдар, рахмет. Бұл айтысқа қазір баға бермейді. Екі жұпты тыңдап болып, сол жерде отырып сыбырласып шешеді. Айтады ортаға шығып. Қазір ақындардың екінші жұбы Рүстем Қайыртайұлы, Абай облысының ақыны, Алтын домбыраның иегері Мейірбек Сұлтанхан, шиелі Қызылорда. Сендерге де берілген уақыт осындай. Қазақта дала дейтін таңғайыр бар. Таңғайырға жырымды арнайын бар. Көктемгі көрінісін қызыл жардың таңбалап бер шығане таңдайым дәл. Қысқи құдан оянған аю құсап қыбырлай бастай денді комбайындар. Ақ жібегін бір түнде ауыстырып жасыл барқыт жамылар талғайыңдар. Жазғандай жаңбыр қалай болмақ деген диқанның дидарында саруайым бар. Еңбек деген сәбиде енді қалық еңкейіп егін егіп нандайындар. Адал еңбек аңқыған алақан мен алтын күн исі сіңген маңдайың бар. Мың жасаңдар қазақтың сар бидайын маңдай термен суарған нардай ұлдар. Қазан мен бөлек шығар сандығымыз, ортақ бірақ жел боран жаңбырымыз. Қырық ру семсер сүйіп серт байласып құрылған қазақ деген қандығымыз. Сыйырдың бүйрегіндей бөлек дөнбей бірлікшіл болсақ шіркін әрбіріміз. Біріміз Маңғыстаудың адайымыз, біріміз Сарыарқаның арғынымыз, біріміз солтүстіктің керейіміз, біріміз оңтүстікті қаңлы руымыз, ал біріміз шығыстың құнанбайы, ал біріміз батыстың жәңгіріміз, біріміз сыр бойының нартайымыз, біріміз жетісудың жамбылымыз, біріміз қызылжардың ғабитіміз, Тобылдық бейімбет біз ал біріміз, мәңгілік мекеніміз қазақ жері, сондықтан ортақ біздің тағдырымыз. Жаңағы
мен атаған ұл адамдар қалдырған соңдарынан мәңгілігіз ешқайсының бейіті аспан демес жерлес біз осы отырған барлығымыз хай ли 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 вай қылыштай берді ақынға құдірет тіл сілтемесең жай ғана қызыл ет бұл Президент биыл балалар жылы деді, баланы бақытымның гүлі деп біл. Ақында бір сәби ғой аңғал саңғал, бір ғалым болса да бір ректор. Балалы үйдің ұрлығы жатпас деген, отанды да отбасым ұлы деп біл. Шындықты айтып қояды ақындар да, кесіп алам десең де тілін өткір. Балаша мәз болатын мақтай салсаң, кеудесінде жұм-жұмсақ жұмыр ет тұр. Балаша сене дақым болашаққа, санасында мөп-мөлдір сүгір ет тұр. Қайткенмен қаламгердің баласы ғой, президенттің пейлінде жылы леп тұр. Тек қана балалардың жылы емес, биылғы жыл ақындар жылы боп тұр. Хай-ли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 
Кей сәтте көңілім қалып кейедім мен. Ал енді жақсының мен соқпаттасу, кемеме серуен мен сейіліңнен. Мейірбек алтын інім аман бысың, айналдым зердең менен зейініңнен. Жымиып қайдан келдің сақынаға, кеңпейіл адамдай боп пейіліңген. Тоңмайға тойып алған мысық құсап, кең дүниеге қараған мейіріммен. Дұшпан мен біз емес біз қасыңызда, қойнымызға жоқ тыққан тасымызда. Жұмабектей сержантты жеңіп кеттің, үш жас кіші болса да жасыңызда. Менде бір әскер көрген ағаң едім, фуражка болмаған мен басымызда. Не деген тұзы жеңіл жігіт едің, ағарып кетпес екен шашыңызда. Сержанттан өліп талып құтылып ең лейтенант келіп қалды қасыңызғы. Хай ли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 лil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 
Оу, рекең табар сөздің ретін батыл. Естіп өскен естілсің не түрлі ақыл. Керейге күйеу демес, жиен демес, өнерге біз болайық өкіл мақыл. Мың алғыс қызыл жарлық ағайынға жаны қалмай жанкерлік етіп жатыр. Шапалақ пен өздерің, қошемет пен өздерің қолдау берсең, шабытымыз шарықтап кетіп жатыр. Жарқын үшін соғылған шапалақтың жартысын ұрсаңдар да жетіп жатыр. Оу, жолықтым үрістемде еріңізге ұқсаған сөзі сегіз серімізге. Сержанттан кейін енді лейтенант тұр. Білмедім, қасымызда бегіміз бе? Құдай-ау қай пейілден жазды мекен, жай ақын бұйырмады-ау тегі бізге. Жүрсін аға, білмедім, не істедіңіз? Інінің қамын бүгін жедіңіз бе? Шұңқырдан аман есен шыққанымда құдыққа құлатайын дедіңіз бе? Әзілге бұл үрістен бойлапты ғой, төбелестен әлі де тоймапты ғой. Лейтенант едім ғой деп мақтанғанда Мейірбек шошиды деп ойлапты ғой. Ағайын мына заман не боп кетті, жан жақтан ел қалықты жайратты ғой. Сақалы бар бұрынғы әскерилер соңғы кез сорымызды қайнатты ғой. Мен қалай бұл жағдайды ескермеймін, әреке өзің салған көшкермеймін. Сержантты саруайымға салдым жаңа, сен секілді дембілге дес бермеймін.
лейтенант екенмін деп лепірсең де, алдыңызда жорғалап сескенбеймін. Жұртым қолдап қиқулап отырғанда, жүк маршал болсаң да сескенбеймін. Ай. Оу, ақтықсын сынағынды анықтайды, қаз емес бізге берер халық бәйгі. Сіздердей көрерменді көрген кезде шабытымыз дәл бүгін шарықтайды. Жырлаудан, тыңдаудан мейірлі елім шаршамаса, жырлаудан мейірбекте жалықпайды. Ақынның бас бармақпен бер бағасын, іреке топқа түссең тең боласың. Жүрсіннің жүйріктері келіп отыр, қошеметпен қарсы алды енді алашым. Бұл өлке жүйріктерді жат көрмейді, Толыбай сыншы туған кең даласың. Жылқы түгіл сиырды сыйлай білген, қызырлы қызылжарда ел боласың. Тай түгіл тайыншаның өзіне де, ауданның атын берген сен ғанасың. Ай. Оу, шаппаша бір екеңмен шарып сайын, тәуекел деп тас жұтып тартысайын. Абайдың облысының ақыны мен ақтықсында абайлап айтысайын. Оу, бұл айтыста ақынның бәрі мықты, ішінде сен боп тұрсың бағы құтты. Бір тарихты есіңе мен салайын, ол жағдай шын назарға алыныпты. Мұхаңның жүз жылдығы болған кезде қайыртайдай әкеңіз қаны мықты, сол айтыстан бақ озып бас бәйге алып есімі алталашқа танылыпты. Әттеген ай дейтұғын бір өкініш, Семейдей облысыңыз жабылыпты. Содан кейін Семейдің бүкіл халқы сол кезеңді қайтадан сағыныпты. Берекесі жігітсің тасып келген, ініге әрқашанда ашық кеудең. Қызылжар саған бөтен емес еді, жерің жоқ жасып қайтып жасып келген. Айтысқа да қаншама келіп жүрсің, шабытың шуағын ел өзіңе шашып берген. Жол бойы өтсең дағы соғасың ғой, жомарттай құрмет көріп кәсіпкерден. Қызылжарға ең дөкпен жоқ шығарау, балам деп бауырына басып келген. 30 жылдай армандап аңсап жүрген, облысыңды бір күнде ашып берген. Ай. Өтпесін біздің інім пәни текке, я Алла көкірегімді зағип етпе. Кім болсаң да дейді ғой менсінбеймін, картаңда тыққан мыққан мани көп пе. Ағаңды өкпелетіп алып жүрме, Сафуанға айтқандай ғабит өкпе. Маршал жүк болсаң да ұқпаймын деп, бегі бекерге шалқаймайдау сәби текке. Қазағым сен бір аңқау ормандайсың, балта менен шырпыдан қорғанбайсың. Маңдайға біткен жарық жұлдызыңнан, ерте айрылып қалатын сормаңдайсың. Қасқайып сайын ағам отыр мұнда, қыран кеп қияшыңға қонғандайшын. Сафуанның ерте сөнген саян ұлы, білеміз бе спортта ол қандайшын шын. Көгалдағы хоккейден күл әлемнің көзіне түскен көкжал арландайшын. Европа мен жай қалған КСРО-ның оны рет чемпионы болған қайсың. Шіркін сол саяныңның намыс оты, футболға келсе ғой деп армандайсың. Футболды айтсаң көзіңнен көл саулайды,
Haşan kütkön biyikten olsam kaydı. Ten oynasan cengizge jetkendey bop, küydürüp komentator ol sarnaydı. Kolu menen bolmasa bizdin kazak, ayak ben asa jaksı soğus almaydı. Soğkısı son balgaday baksiyorum den, şeteldin kay baksiyoru tom sarmaydı. Ayak top tebetin, ala top tebetin der birbirimin, ala göz adam kusa bol salmaydı. Kaltağa karaj attım ol salgan men, kahpağa kakır atıp gol salmaydı. Bizdikiler karsılastı aldamaydı, kersinçe can küyördü son şaldaydı. Futbolga bölgen akşa şetten gelgen, legionerdin şotunda şorşandaydı. Olar kuvanışındı bölüskön men, bırak etten kaygındı böl salmaydı. Can bir günü keyildi jolavşılar, bat bak geçip borsuqtay borsandaydı. Zengilerge bergençe köp akşanı, elge jergen egosu jol salmaydı. Hay lililililla lililla uay. Kırandı kızıl tülkü algış urar, sportçı da kıranın el güşü var. Kıska olimpiyadanı kıska nuska, kıs bitpey aytkanımız dämdi şıgar. Jalgız altın äpergen sol tüstüktük, Smirnovka kazaktın algısı var. Beijing'de kolağa da kol jetpedi, uyalıp ultın üşün jangısılar. Karakşılar ayın üşün kırşın kılgan, karşaday Deniz Tennin kargısı var. Kıs bolmaytın Mısır'da turmayımız koy, karda var memlekettin karjısı var. Bayağı barlık sebep cemkorluk av, cönümüz yok kırşıksız kardısınar. Altay kıs bolatıgın aymaktar var, şınık atın bol seger şangışılar. Karda yasap jeytugun karajattı, karnı juvan kanşaman nengisi var. Er teyinin edep ben jumsağandar, altındı kümüstü de aldısınar. Tobasız toğış arlar turgan gezde, kolasız gaytkanımız zandı şığır. Hay lililililla lililla uay. Bev dünya netken kızık, kızık keremeten, özünden enşim dalmay nege getem. Kırıktın kırkasına takap kaldık, vakit celmayaday celedeken. Abayata soğumun men eskinin, Əbiş Cananın bası degen eken. Meyirbek de inime karap durup, abay sözü oyuna keledeken. 91'ге дейінгі туғандардың мінез құлық пайымы көнеге тең. 91'ден кейінгі туғандардың түсінік табиғаты бөлек екен. Құйрық май сорсақ біздер сәби кезде, бұлар сімес парашок емеді екен. Бесікте тербетілген ағасына манежде жатқан бала не дер екен. Көрермен бір қызыққа куә болсын, қайсысының күш қуаты ерен екен. Жаялықта жатқан ұл жеңемекен, памперс киген бала жеңемекен. Хай лилилилла лилилла уай. Шаппо. Ау, әзілің тұрғаны мен ұнап күшті. Sözünüz salmaqtı oydan jıraq tüstü. Pagonda aytıp basında maqtanı ben əngimen pamperske biraq tüstü. Janında otır Meyirbek bağılında, tekepbarlık bolmaydı tavulunda. Jayalıq ben jörgekti söz qılasın. Kez geldi, bul özü kozgay verer, jau kasi verer, jauırın ba. Biz
Біздердей балалардан қорқпай ақ қой, отырсын қызыл жардың сауығында. Мен жастарға сенемін деп жырлаған Мағжанның келіп тұрсын отырғанда ауылында. Әні боп ырқыңа көніп келдім, ізетпен соңыңыздан еріп келдім. Мұрты жоқ комитеттің тыңшысы деп жанымда жаңа ғана желіккен кім? Сезіктеніп қарама сен олайша, бұл жерге өсіп келдім, өніп келдім. Қызыл жар қасиетіне бас иіп Қызылорданың, Қызылжардың Қызылордадан төріңе еніп келдім. Сен айтқан үш әріптің тыңшысы емес, үш алыптың жыршысы болып келдім. Айы жұтатындай біздерді жұтындың ғой, жон арқамды терімізді демеймін сыпырдым ғой. Әкеден бал озғаны осы ғой деп тағы да мақтанумен құтылдың ғой. Енді тағы екі облыс атауы бар, сол біздің жүйкемізді түтіп жүр ғой. Петропавл, Павлодар өзгерсе екен, осы менен бар шаруа бітіп жүр ғой. Президент тезірек қолға алса екен, жауаптының жүйкесін түтіп жүндей. Ендігі үрістемнің балалары айтысқа шыққан кезде күтіп жүр ме яй? Жаратқан жаратқанмен пысық етіп, жаманның жарық түспес ішіне түк. Ғабит сөзі санада тұру керек, көшеге қоя салмай мүсін етіп. Әдебиет ұлы болмай, ұлтта ұлы болмайды деген сөзін түсін оқып. Бесеудің хатын жазған қаһарман ет, ел дегенде көрмеген күшік етіп. Аштық жайлы айтқанын Сталинде түнеріп оқымап бет түсік етіп. Ұлттың соғы, ұлттың жоғын жоқтады ұлы ғабең, жан жағынан жатса да қысым, жан жағынан жатса да қысым етіп. Ұйқыдағы мүлгіген кісіроны оянған өлке қылған мүсірепіп. Қазына іздеймін деп қаламым мен сафуандар саф алтын таба білген. Әдебиеттің есігін айқара ашты инеште иығанған романың мен. Ит ашуы пенденің өз болмысы, азғындаған адамды қаба білген. Ағалардың аялы алақанын оқыдым жасқа толы жанарыммен. Өгей шеше бейнесін өзің ғана асқақтатып, өбектеп баға білген. Голощекин жауыздың жалғасы деп Колбинге берген батыр баға бірден. Қызылжарда қазақша мектеп жоқ деп Терещенко санасқан талабыңмен. Сафуандай саңылақ бармақ азыр ақиқатын жеткізген адал үнмен. Өзгенің билігіне жалтақтамай, өзінің биігінде қала білген ай. Оу, үш алыпқа тарихтың төрін берген Қызылжар асқақ боп тұр сенің кеудең. Жезгиікті есіне ел алады Кәкімбектің бейнесі көрінгеннен. Бұл күні өз бауырын атқылаған Ресейден шығып жатыр небір мерген. Шыбын құрлы көрмеген адам жанын бүкіл әлем шошынды шегірлерден. Кәкімбектің осы ғой ұлық ұлылығы, Кәкімбектің осы ғой ұлылығы. Жүрекке сезім берген, сенім берген. Адамзатқа ұқтырып адамдықты бөлінген бөкенге де көңіл бөлген. Жез мылтықтың оғынан жараланған жезгиікке өлеңмен өмір берген ай. О, өлең деген таусылар тариф емес, соза берер соғыстың саммит емес. Бір біріне өкпелеп қалса дағы сафуанмен жасама сәби тегіс. Ачкилі үрістеммен шықтым бүгін, мына күн қалай енді тарих емес. Мақтағанға масайрап қалып жүрме,
Бұл деген соза берер ковид, бұл деген су қайта шығар ковид емес. Көзілдір көзіне көзілдірік кигендердің барлығы Сафуан мен ғабит емес ай. Айтпасын ағаң бүгін неге шынын, тарихтың қопар алдық көне сырын. Әшкелі ғабит Сафуан болмас дейсің. Үшкірін ай інімнің жебесінің, ғабеңмен Сафуан болу қайдамаған, соңындағы кішкентай елесінім. Сенде інім өмірде сақ болып жүр, бары рас қайықшы мен кемешінің, көзінде әшкі әш көз айнегі жоқ адамдар бәрі бірдей кәкімбек емесінім. Хай бұл үнім жақсы кітап жастанады, азамат боп келеді асқаралы. Пагоннан памперске түстің ғой деп інімнің бұзылды ғой қас қабағы. Памперс белсіздікке апарады, бұл дәрігерлер көтерген бастаманы. Белсіздік түбі інім елсіздік қой. Осы сөзден бар қазақ жасқанады, бұл қазақ болар баға бала боғынан деп кішкентайдан әлдилеген жас баланы. Ұмытпа ұлы елдің болашағы кішкентай памперстен басталады ей. Хай әспеттеліп әдеби жанрларда, әңгіме көп арналған нарулдарға. Алғабең қалам тербеп сөз арнаған, қаншама рет аналарға, аруларға. Қайсарлығын сүреттеп құрметтеген, қарсы тұрған тасқын мен дауылдарға. Бүгінгі ай Ұлпан Айгүл Ақлиманың арқасынан ауыр жүк арылған ба? Аналар отыр екен ақжаулықты, қасыңнан мен болайын табылғанда. Аналардың аузымен айтылып жүр ақордаға арыз бен шағымдарда. Аладорба арқалап асырады, тоқырау кеп тынысың тарылғанда. Мектепті де меншіктеп беріп қойдық бірыңғай жанарлар мен жаңылдарға. Жәрдемақы сұраған жалын үштін, қаныңды тулатады тамырларда. Аналар болмай кімдер тәлім береді ертеңгі қайраткерлер ғалымдарға. Аналары алақан жайған елдің, айтыңдаршы абырой қадір бар ма? 8-ші Наурыздың иелері сергек боптыр 7-ші мамырдан да. Ғайыптан ғабен келіп ортамызға, қарындашын ұстатса тәңір қолға. Қабырғасы қайтадан қайысадау, қабырғадан жаралған ханымдар ғой. Хай-ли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 лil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 
Toktarmız cönü menin belkim inim. Ağası inisi bop silasatın, Kazak'tın bolmap bedi saltı burun. Artık avuz ağayın söz aytkam jok, Karsılas bop şıkkan da jarkın inim. Jarkından da kişkentay inimsin koy, Sağan nesin arnalar salkın inim. Kavuşkan gabit benen safuvanday, Kel bir kuşakta sayık altın inim. Hayli li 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 li. Өнеріңді осынау ел көріпті, делебеңді қоздырып дем беріпті. Мен сірәк Хәкімбеттей бола алмаспын. Текті жұртта ол мықтың тербеліпті, болмасаң да ұқсап бақ деген бар ғой. Бізге қолдау осынау жер беріпті. Бейімбет пен ғабеңнің достығындай
Tatu tetti, tadası, tatu, biz tatu tadasayık yendirikti. Üstüm ve Mirbek'ti bölmeğinizdir. Ağayın koyu gerek pendelikti. Mirbek jau bolsa ger, sen de jausın. Üstüm mıhtı bolsa, men de mıhtı. Екі ақын ел алдында ез болмайды, жібекті түткеніңмен бөз болмайды. Ерманып тоқта деген хабар айтпай, ақындар орнынан қозғалмайды. Бірақ біздер тұрайық орнымыздан. Демеңдер мұндай сәтті тез болмайды. Жауапкер мен талапкер бітім қылса, сотқа да айтатұғын сөз қалмайды. Жақсы ақындар, рахмет тұрғындарың өссін. Қазір ақылдасып болдыңыздар ма? Сонымен ұлтын сүйген ұлылар деген айтыс Қызылжар жеріндегі мәресіне жетті. Төлеген Айбергенов айтпақша, бәйге берем жығылған палуанға да адалдығы сезіліп тұрар болса деген, ешқандай ақын жүлдесіз, кәдесіз, жарасыз қайтпайды. Жүлделерді тапсыру үшін Қазір алқасының төрағасы ғалым Жайлыбай бастаған барлығыңызды ортаға шақырамыз. Бұл қалай болғанда бір кәделі айтыс болды. Бүгін үш алып деген термин қалыптасты. Үшеуі де Қызылжар жерінен шыққан ақындар әрқайсысы өзінің қабілет қарымына қарай осы Ғабит ағамыздың, Сафуан ағамыздың, Кәкімбек ағамыздың суретін сөзбен салып берді. Не бір тамаша қасиеттерін айтты. Ұлтқа өнеге болар қызметтерін жырға қосты. Сондықтан ақындарға алғыстан басқа айтарымыз жоқ. Бұл айтыста үш атаулы жүлде бар. Соларды тапсыру үшін ортаға кім қойды? Жапар Бәриұлы деген кісі қойды. Мынау Ғабдол Бари Қари атындағы арнайы жүлдені тағайындап әкелген екен. Бұл жүлдеге Алматы қаласынан келген физик ақын Қазірет Бердіхан ие болды. 300 мың теңге жүлдесі бар Қазіреттің. Әл осындай сүгіретке түсіп адыр, Мәри Ақсақал. Сүгіретке Қазіреттен бірге түсіп қолыңыз. Қазы ет деген бұл да бір жақсы. Құрметті өнерсүйер қауым, мынау бұл жүлденің кішкентай ғана тарихы алыбымыз ауылымыздан шыққан Сапуан Шаймерденовтің Ағалардың алақаны деген кітапта бір ғана әңгімесі бар. Менің жазушы болып қалыптасуыма бірден бір себепкер адам Бәри деген. Бәри менің әкем. Сондықтан да. Әмин, бірауынап түсіп атқан шығар. Рахмет, атын жаңғыртып жатсыз. Дәл осындай атаулы жүлдені Қайырлы Ғапуров тапсырады, Қазір алқасының мүшесі. Бұл жүлдеге ие болған Жұмабек Рахимов, Қызылжардың өз ақыны. 300 мың теңге. Құтты болсын айналайын. Енді Қожаберген жырау атындағы арнайы жүлде, бұл да 300 мың теңге. Бұл жүлдеге ие болған Қалижан Білдашев Шымкенттен келген ағын. Мұны тапсырады Жомарт Омаров, айтыстың жанашыры, үлкен кәсіпкер. Әуелде қаралған нені өзгертіп, Қазір алқасы бес адамға үшінші орын жүлдесін тапсыруға лайық деп шешті. Бұл жүлделерді Бауыржан Қалиұлы тапсырады, Дәуіткерей Кәбілі тапсырады, Дәстен Баймұқан тапсырады. Бес ақынға үшінші орын берілді. Әрқайсына 400 мыңнан. Үшінші орын алған ақындар қазір. Төлеген Жаманов, Ұлытау облысынан келген ақын. Жаңа облыстың ескі ақыны. Тілеген Әділіп, Қарағанды облысынан келген. Осы ақындардың ағасы болған тамаша ақын. Дә
400 мың теңге жүлден құтты болсын тілеген. Серік Қуанған Шығыс Қазақстан облысының тамаша ақына әуеткерей тапсыр. Құтты болсын Серік, сен әлі талай адамдардан көреміз. Нұрзат Қару дәл осында 3-ші жүлден мен 400 мың теңгемен марапатталды. Қызылорда облысы Қазалы ауданының қызы бүгін тамаша өнер көрсетті. Және айтыс ақындары мен жырыштермешілердің халықаралық одағының атқарушы директоры Шоғайып Сезімхан осындай 3-ші орынның 400 мың жүлдесіне ие болды. Екінші орын екі адамға берілді. 600 мың теңгеден. Бұл жүлделерді алдымен Ақберен Елгезек табыстайды. Жазушылар одағының басқармасы төрағасының бірінші орынбасары. Бұл жүлдеге ие болған кімге берілді? Рүстем Қайыртай. Жаңа ғана алдарыңызды көрсеткен. Дәл осындай 600 мың теңгелік жүлдеге ие болды Мейірбек Сұлтанхан. Қыздарды облысы. Бұны тапсырады. Досбол Нұржанұлы облыстық мәдениет басқармасының басшысы Досбол тапсырады. Мейірбек. Бірінші орынның жүлдесі біреу 1 миллион теңге. Мұны Қазылар алқасының төрағасы ғалым Жайлыбай тапсырады. Бірінші орынға ие болған ақынды өздеріңіз таба аласыздар ма? Таба алмайсыздар. Кім? Таба алмайсыз. Еркебұлан Қайназар айтыстың ақтаңгері. 1 миллион теңге құтты болсын. Өнеріңе лайық баға осы. Енді бас жүлдені тапсыру үшін облыс әкімінің орынбасары Ғани Сақтағанұлы Нығметов мырзаны ортаға шақырамыз. Бұл жүлденің көлемі 1,5 миллион теңге. Бұл жүлдеге ие болған бүгін бәріміздің рухымызды көтерген Қызылжар жерінің абыройын аспандатқан Жарқын Жұбарқан. Жарқын айтыстан айтысқа өсіп келе жатқан аса талантты ақын бүгін осындай бас жүлдемен бірінші рет бас жүлде алып тұрсың. Жарқын, құтты болсын. Мынау айтысты өркендете бір облыстың руханиятын одан әрмен дамыт. Қызылжар ежелден рух келеді, жарқында көштен қалмай жүріп келеді. Аталарының бас жүлдесін алдым міне. Тектілерге болатын сынық демек, ақынына тұрып берген Қызылжарға жарқын да өлілгенше тұрып береді. Құрметті өнерсүйер қауым, құрметті жерлестер, бүгін керемет өнер кеші болды, керемет айтыс өтті. Ұларымызды ұлықтадық, рахмет баршаңызға. Қазыларға үлкен рахмет, өте адал шешім жасап, барлық айтыскерлерге рахмет. Қош келдіңіз Қызылжарға. Келіңіз тағы да. Аман болайық, амандық жүрсейік. Еліміз аман болсын. Рахмет сіздерге де, облыстың басшыларына мың да бір рахмет. Ұлттық өнерді қошеметтеп осындай дода ұйымдастырған. Келесі жылдың наурызында тағы да ғани айтады, жаңа театр салып жатырмыз, жаңа театрда өтеді бұл айтыс деп. Сонда келіңіздер, сіздерге арналған бұл думан ұлыстың ұлы күні наурыз құтты болсын. Аман сау болыңыздар. Thank you.